Әл-Халим, ұстамды, мейірімді. Алла Тағаланың көркем есімдерінен. Толық мағынасы ұстамды, мейірімді, кең пейілді. Ол күнәні кешіруші және азаптан құтқарушы. Азабын тездетпейді, бірақ малғұн шайтанға еріп, күнәлі іс жасағандарға азабы жақын. Зікір етудің пайдасы: көркем мінезді болу, ашу ызаның кетуі. Я Халим, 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 Я Халим. Ұстамды, мейірімді. Я Халим, Я Халим, Я Халим, Я Халим. Я Алла Субхану Тағала, бізге Халим сипатыңмен мейірім таныта көр. Күнәмізді кешіріп, азаптан құтқара көр. Алла Тағала дұға тілектеріңізді қабыл етсін.